12 жасқа толған балаларға арналған. Жүзден жүйрек, жүзден жүйрек, жүзден жүйрек. Арма қадірлі көрермен, Маңғыстау арнасында жүзден жүйрек зияткерлік сайысы. Сізбен біз тіптен әлем таңғалған талай тұлға білім арқылы тұлға болып қалыптасты. Ал бүгінгі жүйріктеріміз болашақта қандай тұлға болады екен, ол болашақтың еншісінде. Десекте ойыншыларымызға сәттілік тілей отыра, бүгінгі сайысымызды бастаймыз. Құрметті көрермендер, Маңғыстау телеарнасы және де Маңғыстау облыстық білім басқармасы облысымыздағы білімді балаларды қолдау мақсатында жүзден жүйрік зияткерлік сайысын бірлесе ұйымдастырып отырғандығын естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі қатысушылар кімдер? Таныс болайық. Менің есімім Нұрмаков Тимұхамед. Мен Мұнайлы ауданы Шоғымон ауылы атындағы номер 5-ші жалпы білім беру мектебінен келіп тұрмын. Мен өмірлік ұстаным ешқашан берілмеймін. Менің атым Жақсылық Бекзат. Мен Мұнайлы ауданы Шоғымон ауылы атындағы номер 5-ші орта мектептің 11-ші сынып оқушысымын. Менің өмірлік ұстаным еңбек бәрін жеңбек. Мен Сәрсенбаева Айдана, Мұнайлы ауданы номер 5-ші орта мектептен келдім. Менің өмірлік ұстанымым әрқашан алда болу. Менің есімім Омар Ахмамбай. Мұнайлы ауданы номер 8-ші жалпы білім беретін орта мектептен келіп тұрмын. Өмірлік ұстаным болашақта мықты дәрігер болу. Құрметті көрермендер, қатысушыларымызбен таныс болдық. Ендеше бүгінгі сайысымызды бастаймыз. Кезекті апталық ойынның қатысушылары, сіздерге сәттілік тілеймін. Ойын бізде 4 кезеңнен тұрады. Көкпар, бәйге, полиглот және аламан деген. Қазір алғашқы кезең көкпар. Ал құрметті қатысушылар, көкпар кезеңін бастаймыз. Мұнда сіздерге ортақ 10 сұрақ қойылатын болады. Жалпы барлығыңызға ортақ. Әрбір сұрақтың дұрыс жауабы 10 ұпаймен бағаланады. Егер де сіздің сұраққа берген жауабыңыз дұрыс болмаса, өзге қарсыластар сіздерде де жауап беруге бір-бірден мүмкіндіктеріңіз бар. Алдарыңызда тұрған тетікті басуды ұмытпаймыз. Тетікті басып, содан кейін жауап береміз. Түсінікті ғой, иә? Түсінікті болса бастаймыз. Алғашқы сұрақ, мұқият тыңдаймыз. Арман сағат 9-дан 5-ке дейін жұмыс жасайды. Түскі асқа 1 сағат жұмсаса, жалпы қанша уақыт өтті? Сұрақ түсінікті ме? Иә, Дінмұхамед. 8 сағат. Дұрыс, жарайсың. 8 сағат өтті. Келесі сұрақ. Қазақ КСР конституциясы қай жылы қабылданды? Иә, Бекзат. 1907. Жоқ. 1978. Дұрыс, жарайсың, Ақмамай. Келесі сұрақ. Қазақстан қанша елмен шектеседі? Иә, Бекзат. 5 елмен. Дұрыс, 5 елмен шектеседі. Келесі сұрақ. Ақ тауық әр 3 күні, қарасы әр 2 күні жұмыртқа салады. 42-те ақ пен қара тауық неше жұмыртқа салады? Ақ тауық әр күні 3, ал қарасы әр 2-ші күні жұмыртқа салады. Иә? 25. Мұхаммед, дұрыс, жарайсың. Қазақстан ТМД-ға қай жылы мүше болды? Иә, Мамай? 1992. Жоқ. Дінмұхамед. 2001. Жоқ, дұрыс емес. Бекзат. Айдана, жауап бар ма? 93. Жоқ. Бекзат. Жоқ. 1991 жылы 21 желтоқсанда мүше болған екен. Келесі сұрақ. Ең жас дінді атаңыз. Ең жас дін. Ислам. Айдана, дұрыс. Ислам дін екен. Ноғай ордасының орталығы болған қала. Бекзат. Сарайшық. Дұрыс. Келесі сұрақ. Ахмет Байтұрсыновтың 40 мысал жинағы қай жылы, қай жерде басылып шықты? 40 мысал. Ахмет Байтұрсыновтың қай жылы, қай жерде басылып шықты? 1909 жылы Петербургта басылып шыққан екен. Соңғы сұрақ. Бер төбешіктері қай жерде таралған?
БР төбешіктері қай жерде таралған? Географиядан еске түсірейік. Жауап жоқ сияқты. Каспий маңы ойпатында таралған. Осымен көкпар кезеңі өз мәресіне жетті. Қатысушыларымыздың ұпай сандары мынадай болды. Дінмұхаммед пен Бекзатта 20 ұпайдан, Айдана мен Ақмамайда 10 ұпайдан. Келесі кезең бәйге. Бәйге кезеңіне келіп жетті қатысушылар. Мұнда сіздердің назарларыңызға экранда 6 ұяшық ұсынылатын болады. Онда 10, 20, 30, 40, 50 және 60 ұпайлы тапсырмалар жасырылған. Және де сол тапсырмаға жауап берсеңіздер таңдалған ұяшықтағы ондағы көрсетілген ұпай сіздердің қанжығаларыңызда болатын болады. Ал жауаптарыңыз дұрыс болмаса қарсыластарға мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой ереже? Түсінікті болса бастаймыз. Бізде ұпай саны бойынша Дінмұхаммед Бекзат екен. Дінмұхаммед, қай ұяшық таңдаймыз? 30. 30-шы ұяшық. Абайға жеңгелерінің қойған аты қандай? Абайға жеңгелері қалай айтатын еді? Білеміз бе? Қазақтың ұлы ақыны Абай атамыздың жеңгелері қандай деп ат қойған? Жауап жоқ сияқты, иә? Әбіш деп қойған екен. Білеміз ғой, атының екінші Әбіш деген аты бар екен. Білеміз бе? Келесі. Бекзат. 40 ұпай. 40-шы ұяшық. Ат үстіндегі тартыс қалай аталады? Көкпар. Жарайсың, Бекзат. 40 ұпай өзіңнің еншіңде қалды. Келесі Айдана екен. Айдана, қай ұяшық таңдаймыз? 20-шы ұяшық. Швейцарияның астанасы қай қала? Швейцарияның астанасы. Айдана, жауап бар ма? Еске түспей тұр ма? Білмейміз. Қарсыластарға мүмкіндік берейік. Жауап бар ма? Жауап жоқ сияқты. Швейцарияның астанасы Берн қаласы. Ақмамай, қай ұяшық таңдаймыз? 60. 60-шы ұяшық. Тапсырма мынадай, мұқият тыңдаймыз. 1988 жылы 62 жылдық үзілістен соң халық арасында қайта тойланған мереке. Наурыз. Дұрыс. Жарайсың. Наурыз мерекесі. 60 ұпай өзіңнің қанжығаңда қалды. Құрметті көрермендер, бәйге кезеңіндегі қатысушыларымыздың жинаған ұпай сандары мынадай болды. Дінмұхаммед, Айдана ұпай сандарын жинай алмады. Бекзатта 40 ұпай, Ақмамайда 60 ұпай. Келесі кезең полиглот. Құрметті көрермендер, полиглот кезеңіне келіп жеттік. Қатысушылар, көңіл күйіміз жақсы ма? Жақсы, көңіл күймен әрмен қарай ойынымызды жалғастырамыз. Полиглот кезеңінде сіздерге 4 мақал мәтел беріледі. Әр қайсыңызға жеке-жеке ондағы сөз түсіп қалады. Сол сөзді тауып, орыс және ағылшын тіліне аударатын боласыздар. Түсінікті ғой? Ендеше бастаймыз. Бізде ұпай саны бойынша бастау керек. Ойынды алғашқы болып, ереже бойынша ол Ақ мама екен. Жол мұраты жету, кім мұраты кету? Қыз мұраты кету. Дұрыс, қазақтың белгілі мақал мәтелі бұл. Жол мұраты жету, қыз мұраты кету, иә? Қыз сөзі қалай болады орыс тілінде? Девушка. Мхм. Герл. Дұрыс. Келесі кезек Бекзатта екен. Бекзат, мұқият тыңдаймыз. Күш білімде, білім неде? Кітапта. Дұрыс, күш білімде, білім кітапта, иә? Орысшасы книга, ағылшыншасы бук. Дұрыс. Жарайсың. Келесі. Дінмұхаммед, мұқият тыңдаймыз. 100 сомың болғанша
100 кимин болсун? Я Динмухаммед. Дос. Друг. Френд. Дұрыс. Жарайсың. Келесі қатысушы Айдана. Мұқият тыңдаймыз. Басы қатты болса, аяғы қандай болады? Тәтті. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады. Жиі айтылатын мақал, иә? Тәтті сладкий, орысша, ағылшынша sweet. Дұрыс. Жарайсың. Полиглот кезеңінде әрбір қатысушы өзіне қойылған мақал-мәтелдерге өте жақсы жауап бердіңіздер. Жарайсыздар. Әр қайсыңызда Дінмұхаммед, Бекзат, Айдана, Ақмамай 30 ұпайдан ие болдыңыздар. Келесі кезең аламанға кезек берейік. Құрметті қатысушылар, мінекей ойынымыздың шешуші соңғы кезеңі аламанға да келіп жеттік. Сәттілік тілейміз. Бұл сайыста ереже мынадай, мұқият тыңдаймыз. Сіздерге жеке-жеке 15 сұрақ қойылатын болады 30 секундтың ішінде. Үлгергенімше оқимын 15 сұрақты. Қай жерге дейін 30 секунд жетті, сол жерден тоқтатылады сұрақ оқу. Жауаптарыңыздың әр қайсысы дұрыс жауап 50 ұпаймен бағаланатын болады. Түсінікті ғой, иә? Жеке-жеке қойылады тапсырмалар. Бізде ұпай саны бойынша ойынды бастайтын Ақмамай екен. Ақмамай дайынбыз ба? Иә. Көңіл-күй қалай? Жақсы. Жақсы, иә. Ақмамай деген атың ерекше екен. Кім қойды? Иә, анам қойған. Анаң қойды, иә? Иә. Ақмамай деген аржа кімнің аты білеміз ба? Иә. Кімнің? Мама деген батыр болған. Батырдың атына қойды, иә? Сол батырдың атын арқалап жүрсің, ендеше осы сайыста да білім жағынан батырлықты көрсетейік. Сәттілік. Ендеше бастаймыз. Қасым ханның сыртқы саясатының басты бағыты қандай еді? Жер бетінің көзге көрінетін бөлігі қалай аталады? Қарақия ойысы тереңдігі жөнінен дүние жүзінде нешінші орын алады? Келесі. Дененің бастапқы орны мен соңғы орын қосатын бағытталған түзу кесінді? Келесі. Абайдың бір анадан туған бауырлары кімдер? Келесі. Мариан шұңғымасының тереңдігі? Келесі. Жоңғар Алатауының 4622 метрлік шыңы? Бекзат, келесі кезек өзіңде. Дайынбыз ба? Дайын. Сәттілік тілеймін, мұқият тыңдаймыз. Егер жауапты білмесек, келесі деп сұраққа көше береміз, иә? Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президенті? Қаныштапаев. Жарға құлаққа жастық тимеу тұрақ тіркесінің мағынасы қандай? Финляндияның ақша бірлігі? Келесі. Төрт бұрыштың қарама-қарсы төбелерін қосатын кесінді? Диагонал. Ұлы мен қызы бар ата-аналардың құда боламыз деген ауызша уәдесі көнеден келе жатырған ғұрып? Атастыру. Сәбит Мұханов атындағы театр қай қалада орналасқан? Келесі. Қай жылы Германия астанасы Берлин болып өзгерді? Келесі. Келесі қатысушымыз Дінмұхаммед. Дайынбыз ба? Иә. Дайын болсақ бастаймыз. Берілетін 30 секундты барынша тиімді пайдалануға тырысайық, иә? Сәттілік. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Семей ядролық полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойған жылы? 1993. Сұйыққа немесе газға түсірілген қысым оның әрбір нүктесіне өзгеріссіз берілетін заң түрі? Келесі. Әлемдегі ең үлкен шөл? Сахара. Зарядтарды анықтауға арналған аспап? Аккумулятор. Шығыстың Аристотель деп атанған ғалым? Келесі. Арыс өзенінің сағасында орналасқан ортағасырлық қала? Келесі. Ислам дінін алғаш болып мемлекеттік дін ретінде жариялаған Алтын Орда ханы? Өзбек. Келесі қатысушымыз Айдана. Дайынбыз ба, Айдана? Иә. Дайын болсақ бастаймыз. Сұрақтарға тез-тез шапшаң жауап беруге тырысайық, иә? Сәттілік, Айдана. Неандерталь адамы табылған тесіктас үңгірі қай елде? Өзбекстан. Ондардың алғашқы шаньюйі? Жәңгір ханның қасында қанша биі болған? 19-шы ғасырда орыс географиялық қоғамының толық мүшесі болған қазақтарды анықтаңыз. Екі материкте орналасқан Африка мемлекеті? Магнит өрісінің күштік сипаттамасы? Маңғыстау мен Үстірттің киелі орындары, Маңғыстау географиясы, Есен қазақ кітабының авторы кім?
Осымен аламан кезеңі де өз мәресіне жетті. Жалпы бүгінгі ойын барысындағы қатысушыларымыздың жинаған ұпай сандары надай болды. Айданада 90 ұпай, Ақмамайда 100 ұпай, Дінмұхамедте 150 ұпай, Бекзатта 240 ұпай. Кезекті апталық ойынымызды өз мәресіне жеткіздік. Бүгінгі ойынға қатысқан қатысушыларымызды марапаттау рәсіміне көшейік. Ділмұхамед Нұрмаков келе ғой. Алғыс хат Маңғыстау облысының білім басқармасы мен Маңғыстау телеарнасы ұйымдастырған 100-ден жүйрік тележобасында жақсы нәтиже көрсеткенің үшін марапатталасың. Шығармашылық ұжымынан зор алғыс білдіреміз. Білім жолында жұлдызың жана берсін жастарым дейді. Ал мінекей кезекті сыйлығымыз Абай атамыздың кітабын тарту етеміз. Құтты болсын. Жақсы көрсеттің білім деңгейіңді десек те ұпай саны жетпей қалды. Келесі қатысушымыз Айдана келе ғой. Айдана Сәрсенбаева. Дәл осындай мәтіндегі алғыс хатпен марапаттаймыз. Және бүгінгі ойынынан тарту етеміз осындай кітапты. Құтты болсын. Келесі қатысушы Ақмамай Омар келе ғой. Ақмамай, сен де жақсы деңгейде көрсеттің десек те, сайыс болғаннан кейін біреу жеңеді, біреу жеңіледі, иә? Құтты болсын. Құрметті қатысушылар, қошеметтеріңізбен бүгінгі кезекті апталық ойынның жеңімпазы Бекзат Жақсылықты ортаға шақырайық. Келе ғой, Бекзат. Дәл осындай мәтіндегі алғыс хат. Және де бүгінгі ойыннан естелік ретінде Абай атамыздың кітабын тарту етеміз. Сондай-ақ апталық ойынның жеңімпазы деген жолдаманы тарту етеміз. Жеңісің құтты болсын, Бекзат. Жарайсың. Енді айлық ойындағы жүйріктермен кездесетін боламыз. Бекзат, экранның ар жағында отырған өзіңнің ұстаздарыңа, ата-анаңа айтар тілегің болса? Маған білім берген ұстаздарыма рахмет айтам, және қолдаған ата-анама да рахмет айтам. Осы сенбідегі кезекті апталық ойынымызда өз мәресіне жетті. Жеңімпазымызды жеңісімен құттықтай отыра, келесі сенбіге дейін сіздермен қоштасамыз. Аман, есен болыңыздар. Жастықтың алауы, жанымның жалауы, жүректің қалауы, жүзден жүйрік, үміттің ұшқыны, ұлағат ұсыны, таңдайтын күштіні, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік. Жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік.